көзінің жасы бар, мұрнының боғы бар деп бидай жемеген адам, құмаршақ теріп, соның дәнін нан еткен Жанқожа деген кісі өткен. Сол Жанқожа бабамыздың жанында жорық жырауы болған Құрманай Төлемұрат деген. Бұл сол Құрманай Төлемұраттың жорық әні. Өзінің сөзі ұмытылған, ескі сөзінде айтатын: екі жүзді семсердің балдағы қолда қалғанша, ат басындай сом жүрек от болып лаулап жанғанша, мөлдіреген қара көз жұмылып қанға толғанша деген. Жанкештілердің отан қорғау сапында тұрған уақытта жауға түсердің алдында айтқан жорық жыры. Қабыл алыңыздар. Muzbala kıyaşında yürüdü, Altay tülkü aftama asgar tavda tülüydü, Şibirtten ardına bizadik bir anlağa sidiydi. Қадірлі өнер сүйер қауым, бүгін ұлтымыздың асыл мұрасы жауһар жыр термелерді тыңдап, құлақ құрышын бір қандырғандай болып отырмыз. Ертең дәл осы сахнада сағат 3-те атымды адам